Қазақстандық кеншілер спортта да осал емес. Бұған өтіп жатқан металлург, шахтерлер мен энергетиктер. Тасымал саласы мамандарының спартакиадасы дәлел. Қостанай облысының Рудный қаласында еліміздің әр түкпірінен жиналған ERG компаниясының қызметкерлері спорттың 7 түрінен өзара мықтыны анықтауда. Жанкерлердің делебесін қоздырған ерекше спартакияда ERG компаниясының қызметкерлері екінші рет бас қосып спорттағы қарымын сынап жатыр. Чем здоровее будут наши сотрудники. Спорт тұлғаның дамуына үлкен әсер етеді. Қызметкерлеріміздің дені сау, көңіл-күйі көтеріңкі болған сайын жұмыста да белсенділік көрсетеді. Демек, өмір түзеледі. Біздің мақсатымыз осы. Рудныйдағы спартакиадаға қатысып жатқан 700 адам спорттың 7 түрінен бақ сынайды. Айтпақшы, жергілікті Тау-кен комбинатында жыл сайын 40 миллион тонна кен игеріледі. Бұл жоғары көрсеткіш. Сайысқа қатысушы спортшы кеншілерде биік тұғырдан көрінуге ниетті. Спартакиада барысында қызметкерлеріміз ауызбіршілік танытады. Өз командасы үшін бар күшін салады. Өндірісте де солай. Соның арқасында біз ірі жобаларды қорықпай қолға аламыз. Алдымызға қойылған міндеттерге тек ортақ жауапкершілікпен жетуге болады. Сайыс орны ретінде моно қаланың таңдалуы тегін емес. Бұл жерден талай чемпиондар мен олимпиада ойындарының жеңімпаздары шыққан. Спартакиада қатысушыларына боксшы Рой Джонс қолдау білдіріп, жүлдегерлерге өзінің автографы қойылған қолғаптарын табыс етпек. Спартакиада ERG спартакиадасы спорттың дамуына қосқан үлесіміз ғана емес, ұжымның бірлігін нығайтуға құлшынысымыз. Қазақстан бойынша 60 мың қызметкеріміз бар. Біз бір тұтас ERG командасын құруды мақсат етеміз. Ал үздік металлургтер мен кеншілер командасы 4 күндік сайыстан кейін белгілі болады. Мерей Мұратханқызы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысынан, хабар 24.